بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب ما جاء في لباس رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله يرسلن كيمني قدست хадистер топтамасы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қандай киімдер киетін болған, оның сипаты қандай еді, жалпы соған қатысты хадистер. Ан умми салама, я умму саламадан қалат, ол кісі былай деп айтқан екен: кана ахаббу сиаби ля расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям ялбасуху аль-қамиса. Алла елшісіне саллаллаху алейхи ва саллям ең ұнамды киім ол көйлек еді дейді. Я, білесіздер ғой, я, мысалы арабтар ұзын бір көйлек киеді, соны қамис деп айтады. Алла елшісіне ұнамды ең жақсы көйлек осы еді дейді, қамис еді деп жатыр да. Ан Асма бинт Язид, Асма бинт Язидтен ол кісі былай деп айтады: кана кумму қамиси расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям иля русах. Алла елшісінің саллаллаху алейхи ва саллям көйлегінің жеңі мына білекке дейін, буынға дейін, осы міне буынға дейін жетіп тұратын дейді, міне осы жерге дейін. Сонда ұзындығы, жеңінің ұзындығы осы буынға дейін жететін болған екен. Ан Құрра ибн Ияс қал, Құрра деген кісі былай деп айтады: радияллаху анху, атайту расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям, мен Алла елшісіне келдім дейді, фирахтин, бір топ жамағатпен дейді. Мен Музайна, Музайна деген рудың есімі негізі, Музайнадан болған, Музайна руынан болған бір топ адаммен Алла елшісіне келдік дейді. Линубайиаху, Алла елшісіне серт беру үшін дейді, яғни исламға кіреміз деп. Міне сол уақытта дейді, пайғамбарымыздың көйлегінің жағасы кең болып тұрды дейді, немесе ол кісі айтады жағасын ашық қойған еді дейді. Сөйтіп мен дейді, фаадхалту яди, осы жеңінен, мойнынан, жағасынан, жағасынан қолымды кіргізіп пайғамбарымыздың мөрін ұстадым деп айтады. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол кісіге мөрді ұстауға рұқсат бергенді. Міне сол уақытта мөрді ұстаған кезімде дейді, ол кісінің жағасы ашық тұрғаны дейді, түймесін шешіп қойған да жағасынан, кең болып тұрған уақытта не істеген, қолын кіргізіп сол арқасындағы мөрді қолыммен ұстадым дейді. Анас ибн Малик радияллаху анху, ол кісі былай деп айтады: расында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Усама ибн Зайдке сүйкеніп шықты дейді. Пайғамбарымыз қайтыс болар алды, ауырған еді. Сол уақытта үйінен шығар кезде Усама ибн Зайдқа не істеп шықты дейді, сүйеніп шықты дейді. Міне сол уақытта пайғамбарымыздың үстінде емендік шапан болды дейді. Емендік шапан болды, көбінесе ол неден болады? Мақтадан болатын. Мақтадан жасалған шапан, қызыл белгілері бар дейді. Міне сондай шапаны болған еді. Ол шапанды ол кісі пайғамбарымыз не істеген дейді, былай киген екен. Мына шапанды шешіп, мына оң қолының астынан жіберіп, мынаққа қарай бүйтіп не істеп қойған, іліп қойған екен да. Сонда мына оң иығы ашық тұрған дейді, сөйтіп шыққан еді дейді намазға. Кейін адамдармен намаз оқыды дейді, яғни адамдарға имам болып намаз оқыды деп жатыр. Ан Аби Саид Аль-Худри, Аби Саид Аль-Худридан ол кісі былай деп айтады: кана расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям, Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям жаңадан бір киім алып киетін болса, сол киімнің есімін атап тұрып мына былай дұға жасайтын дейді. Мысалға сәлде болса сәлде деп атайтын дейді,
көйлек болса көйлек деп, үстіге киілетін киім болса оның есімін атап, не дейтін? Аллахумма алякал хамду, Аллахым саған мақтаулар болсын. Кама касаутанихи, мені осы, менің үстіме осы киімді кигізген. Асалука хайраху, сол киімнің жақсылығын сұраймын. Және де сол киім қандай жақсылық үшін істелген болса, тігілген болса, оның да жақсылығын сұраймын деп дұға жасайтын. Және де осы киімнің жамандығынан сыйынамын, сондай қандай жаман мақсатта тігілген болса, оның да жамандығынан саған сыйынамын деп не істейтін? Жаңа киімін киетіп болған екен. Неге бүйтіп атады дейді? Мысалы қараңыздар, тақия болса, тақия деп айтатын болған екен. Тақия деп. Сосын барып бәсмәләні айтады, бисмиллахиррахманиррахим деп, одан кейін барып осы дұғаны оқитын болған екен. Бұған айтқан. Мен сіздерге қазақшасын ғана айттым қазір. Енді қараңыздар, неге ғалымдарымыз айтады ғой, неге есімін атаған деп. Жейде болса жейде деген секілді, тақия болса тақия деген секілді, сырт киім болса сырт киім деген секілді атап тұрып не істейтін, дұға жасайтын дейді. Себебі сіз дейді, мысалға Алла тағала сізге тақия деген нығмет берсе, соны тақия деп тұрып айтатын болсаңыз, сіз нығметті сезінесіз де. Көйлек деп айтсаңыз, осы көйлекті берген деп, сол көйлекті берген нығметті не істейсіз, сезінесіз, кейін дұға жасайсыз. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам сол нығметті сезіну үшін не істейтін болған? Әр нығметтің, әр киімнің өзінің атауын айтып барып дұғасын жасайтын болған екен. Міне дұғада арабшасы Аллахумма лякал хамду кама касаутанихи асалука хайраху ва хайра ма суниа лаху ва аузу бика мин шаррихи ва шарри ма суниа лаху. Біз оны қазір ана қазақшасын айттық. Осылай дұғасын айтып пайғамбарымыз жаңа киімді киетін болған екен. Анас ибн Маликтен радиаллаху анху, ол кісі былай деп айтады. Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям, ең ұнамды киім ол киетін дейді. Ол не еді дейді? Шапан еді дейді. Шапан. Бұл емендік шапан. Емендік шапан, ол әрдайым көбіне шапан болса, көбінесе пайғамбарымыздың ол шапанда нелері болған? Сызықтары болған да. Ол сызық қызыл болуы мүмкін, жасыл болуы мүмкін, басқасы болуы мүмкін түсті, бірақ сызықтары бар шапан. Міне сондай шапанды жақсы көретін дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Енді қараңыздар, біз бағана хадисте, бірінші хадисте пайғамбарымызға саллаллаху алейхи ва саллям ең ұнамды киім көйлек деп айттық. Мына хадисте пайғамбарымызға ең ұнамды киім шапан деп атырмыз да? Қалай сонда? Оны ғалымдарымыз былай деп түсіндірген екен. Әйелдерінің ортасында болса дейді пайғамбарымыз көйлекті ұнатқан дейді. Сахабалардың арасында болса шапанды ұнатқан дейді. Шапан киетін болған дейді. Сонда хадистер дестен осылай түсіндірген. Хадистің ешқайсысы бір-біріне қарама қайшы емес те сонда. Ан Аби Джухайфата радиаллаху анху, ол кісі былай деп айтады. Раайтун набия, мен Алла пайғамбарды көрдім дейді. وعليه حله حمراء, ол кісінің үстінде қызыл сызықтары бар киім болды дейді. Енді қараңыздар, айтып атыр, негізі бағана шапан ғой айтып атқаны. Енді кәнни анзуру иля бариқи сақайхи, мен осы хадисті жеткізіп отқан кісі айтып атыр, мен қазір дәл сол пайғамбардың сол нұрланып тұрған балтырына қарап тұрған секілдімін дейді. Осы хадисті жеткізіп отқан сахаба айтып жатыр да, пайғамбарымыздың үстінде хибара деген шапан болды да, бағана айтып кеткеніміздей. Сол шапанның сонда қысқалығы мына балтырға дейін жетіп тұрған деген сөз да. Міне мен пайғамбардың сол киім кигенін білемін дейді. Дәл қазір сол пайғамбардың бір балтырына қарап тұрған секілдімін дейді да. Сонда пайғамбарды елестеткенде сүйретін айтып атқан кезде бұл хадисті. А пайғамбарымыздың денесі нұрланып тұратын болған. Е, алдыңғы дәрістерімізде айттық, пайғамбарымыздың денесі жалпы нұрлы еді. Түктері болмаған жерлерде нұр болып тұратын да денесі.
Ан Әби Римса, Әбу Римса деген сахабадан ол кісі былай деп айтады. Мен пайғамбарды көрдім дейді. Пайғамбардың үстінде екі жасыл шапан болды дейді. Сонда екі қабат киініп алғанда шапанды. Сондайдың жасыл түсін кигенін көрдім деп жатырды бұл кісі. Ан Қайрата бинт Махрама. Қайра деген сахаби әйел кісі, ол кісі айтып жатыр. Мен пайғамбарды көрдім дейді. Және де пайғамбардың үстінде ескі екі матадан болған киім болды дейді. Қараңыз, ескі деп айтып жатыр да. Кезінде запыранмен боялған дейді. Бірақ запыранның бүкіл әсері кетіп қалған деп жатыр. Хадис жалғасын айтып жатыр. Негізі ер адамдарға запыран деген шөп, гүл, негіз, гүл деп айтсақ болады. Зафаран деп айтады арабша. Сол гүлді кезінде осындай ыдысқа не істейтін болған? Демдеп қоятын болған. Ол ұзақ уақыт тұрады, түбінде анау гүл бояуға айналады. Сол бетіндегі суды алып тастайды, түбінде қалған бояумен кейін бояйтын болған. Бірақ ол бұл бояумен боялған киімді ер адамдар негіз кимейді. Бұл әйелдерге тәнді, бұл иісі, несі іші. Сондықтан ер адамдарға киюге болмайды оны. Сондықтан пайғамбарымыз мына хадисінде келтіріп отыр ғой, пайғамбар киді деп. Бірақ қай кезде киді деп жатыр? Әбден әсері кетіп қалған кезде киді деп жатыр да. Бояудың әсері, иісі толығымен кетіп қалғаннан кейін пайғамбар соны киген екен. Сонда қарап тұрсаңыз, пайғамбарымыз ескі киім кигенді. Ескі киім киген екен. Киімнің ақысы оны ескіргенше кию екен да негізі. Киімнің ақысы ескіргенше кию. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның үстінде екі матадан болған ескі киім болды деп жатыр. Ибн Аббастан Алла ол кісіге разы болсын былай деп айтады. Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям былай деп айтты дейді. Алейкум бил баят минасияб. Ақ киімді киіңдер деп айтқан екен. Ақ киімді киіңдер. Оны сендердің тірілерің кисін дейді. Сондай ақ сол мен өлілеріңді, енді қайтыс болған мұсылмандарды ақ киіммен кебіндеңдер деп айтып жатыр пайғамбарымыз хадисте. Расында ақ киім ол ең хайырлы киім деп айтқан екен. Сендер үшін ең хайырлы жақсы киім деп айтқан екен. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әр түрлі түстегі киімдер киген. Бірақ сол түстердің ішіндегі ең жақсысы ол ақ екен. Ан Самура ибн Джундуб, Самура деген сахабадан ол кісі былай деп айтады. Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям былай деп айтты дейді. Илбасул баяда, ақ киімді киіңдер. Расында ол таза әрі жақсырақ деп айтқан екен. Неге таза деп айтып жатыр? Себебі ақ киімге кір тиіп кетсе тез көрінеді. Сіз оны не істейсіз? Жиі-жиі жуып тұрасыз да. Айтқанда әрдайым таза ақ киесіз. Сондықтан пайғамбарымыз ақ киімді киіңдер, расында ақ киім ол таза әрі жақсы деп айтқан екен. Ва каффину фиха маутакум, және де қайтыс болған мұсылмандарды ақ киіммен кебіндеңдер деп айтқан. Келес хадис Айша арамыздан ол кісі былай деп айтады. Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям бірде таңда шықты дейді үйден. Және де ол кісінің үстінде үлкен бағанағы оранып алатын киім болды дейді. Негізі мирт дегеніміз айтып жатыр. Мирт ол негізі көбінесе үлкен бір мата секілді киім деп айтады. Асты үстін толығымен орап алады. Міне осындай бір киімде болды дейді. Ол киім қара жүннен болған еді дейді. Қара жүннен тігілген киім еді деп жатырды. Толықтай қап қарады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям толықтай қара киім киген екен. Мұғира деген сахабадан ол кісі былай деп айтады. Расында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жубба деген сырт киімді киді дейді. Жубба дегеніміз негізі екі қабат тігілген, арасында мақта болады. Қалың киім сыртқа киетін. Міне сондай киім киген еді дейді. Кейін айтып жатыр. Ол византиялық стильде болатын дейді. Ұрымдық деп айтады ғой, византиялық. Сондай бір стильде еді дейді ол киімі. Және де мына жеңдері өте тар болатын дейді. Енді пайғамбарымыз дәлет алатын уақытта қат кішкен бейтіп немен машақат бейтіп, не істейтін көтеретін де.
осы жері тара болатын дейді жеңдер. Енді сахабалар бізге пайғамбарымыздың киімін сипаттап келтіріп жатыр. Кейінгі тақырып пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва салям аяқ киіммен мәсіне қатысты хадистер топтамасы. Бурайда деген сахабадан ол кісі былай деп айтады: Нәжәши, ол кісі пайғамбарымызға екі мәсі, екі қара мәсі сыйлады дейді. Қап-қара, толығымен қап-қара екі мәсі сыйлады дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям сол сыйлаған Нәжәшидің сыйлаған екі мәсісін киіп алды дейді. Қараңыздар, фалабисахума дейді. Сыйлағаннан кейін артынан киді дейді. Енді қарап тұрсаңыздар, одан кейін дәрет алып, кейін оның үстіне мәсіх тартып жүрді дейді. Осы жерде ғалымдарымыз мынандай бір нәрсе айтады. Сізге бір адам дейді сыйлық берсе дейді, соның көзінше кигеніңіз, қолданғаныңыз жақсы дейді. Не үшін? Сол адамға кері байланысты. Сіз ойлаңыз, сізге сыйлап тұр, беріп тұр, сіз оны кисеңіз, ана адам қуанады да, менің сыйлығымды қабыл алды деп. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мәсін алған уақытта не істеген? Артынан соң киіп алған екен. Киіп, кейін мәсіх тартып жүрген. Міне осындай үкімдер алынады бұл хадисте. Сыйлық берсе не істеу керек? Оны сол сыйлық беруші адамның көзінше қолданғаныңыз жақсы екен. Оған сіз қуаныш сыйлайсыз. Ани Шаби қала Мұғира, Мұғира радиаллаху анху, ол кісі былай деп айтады. Дыхия, Дыхия Әл-Кәлби деген сахаба бар, болған. Ол кісі пайғамбарымызға екі мәсі сыйлады дейді. Пайғамбарымыз ол екі мәсіні киді дейді. Енді басқа бір риуаятта Дыхия Әл-Кәлби ол кісі пайғамбарға екі мәсі және де сырт киім берген екен, жубба деген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям ол екеуін де киді дейді. Мәсін де киді, сырт киімді де киді дейді. Әбден айтып отырмын, хатта тахарраға, тозғанға дейін киген екен. Ескіргенге дейін екеуін де киді дейді бағана. Кейін айтып жатыр енді. Ләйәдри, бірақ пайғамбарымыз дейді, ана мәсіні киген уақытта білмеді дейді. Ол екі мәсі иленген малдың терісінен ба, жоқ әлде иленбеген ба, оны жоқ қателесіп тұр. Ол екі мәсі бауыздалған малдың терісінен ба, жоқ әлде бауыздалмаған малдың терісі ма, пайғамбар оны білмеді дейді. Енді қараңыздар, бұл жерде мынандай бір фиқи үкім алынады. Бізде кез келген тері, шошқадан басқа әрине, кез келген теріні иірейтін болса жақсылап, ол теріге таза деген үкім беріледі. Оны қайдан білдік? Пайғамбардың іс-әрекетінен білдік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям иленген малдың несін, мәсісін киіп жүрді. Ол бауыздалсын, бауыздалмасын. Ал енді бауыздайтын болса, оны иіреу шарт емес. Мысалға сіз қойды алдыңыз да шариғи жолмен бауыздадыңыз. Ол теріні пайдалану үшін сізге иіреу керек пе? Жоқ, иіреу шарт емес сізге. Ал қой арам өліп қалсаш, ондай жағдайда қойды иіреу, терісін иіреп алу керек пайдалану үшін. Себебі арам өліп қалған уақытта қандары барлығы сол теріде қалып қалады. Сондықтан ол нәжіс болып есептеледі. Ондай арам өлген қойдың терісін пайдалану үшін міндетті түрде иіреу керексіз де оны. Енді пайғамбарымызға иленген мәсі береді ғой. Иленсе бол, ары қарай уже былай айтқанда не важно ол. Арам өліп қалды ма, шариғи жолмен бауыздалды ма, оған қаралмайды. Түсіндіңіздер ма? Осындай үкімдер алынып отыр хадистен. Пайғамбарымыз ол екі мәсінің бауыздалған мал ма, жоқ әлде бауыздалған малдың терісінен бе, байқа білмейді деп жатыр да. Ең басты иленген, сондықтан ол екеуін кию дұрыс болып есептеледі. Енді жалпы теріге келетін болсақ, шошқадан басқа кез келген малдың терісі иленетін болса, бағана айтқанымыздай таза. Мысалға көп сұрап жатады иттің терісі. Иттің терісін мысалға бірге байлап жатады, дұрыс па? Күн суық кезде. Оны байлап кейін намаз оқи берсе бола ма? Болады, намаз оқи берсе. Иленсе бұл таза ол. Шошқанікі болмаса болды бізде. Қолтырауын бола ма, иттің терісі бола ма, басқанікі бола ма, иленген болса таза. Оны киіп намаз оқи берсе де болады. Кейін хадис Ибн Аббастан, ол кісі былай деп айтады: Алла елшісінің саллаллаху алейхи ва салям аяқ киімі болды дейді, және де аяқ киімінің екі бауы болды дейді. Қараңыздар, сондай-ақ ол кісінің аяқ киімінің үстінде анау
Байқайсыздар мысалға, шлепка болса, төбесінде не болады? Бүйтіп аяқты ұстап тұратын бау болады ғой енді, бау секілді. Міне осындайдың екеуі болған дейді де. Соны айтып жатыр. Пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи уассалам аяқ киімінде екі бау болды, сондай ақ бағанағы несі төбесінде ұстап тұратын да екеуі еді дейді де. عن عيسى ابن طهمان ол кісі былай деп айтады: Ахража Анас ибн Малик бір күні үйінен екі аяқ киім алып шықты дейді. Ешқандай ана аяқ киімнің несі терісінің түктері қалмаған дейді, жылтыр дейді. Сонда екі аяқ киім алып шығып, ол екеуінің екі бауы бар екендігін көрдік дейді. Кейін барып Сәбит деген кісі айтты дейді, Анас. Негізі Анас дейді, ол кісі пайғамбардың екі аяқ киімін шығарды деп айтқан екен. Анас радиаллаху анху үйінен екі аяқ киім шығарды ғой. Негізі сол шығарған екі аяқ киімі кімнің аяқ киімі екен? Пайғамбарымыздың аяқ киімі болған екен. Сонда теріден тігілген, бауы болған, үстінде екі тал. Кейін барып ана терінің ешқандай түктері болмаған, жылтыр болған екен. عن عبيد بن جريح أنه قال لابن عمر عبيد деген кісі ابن عمرға былай деп айтқан екен. Ибн Омар деген білесіздер, Омардың баласы да, Абдулла ибн Омар. Сол кісіге былай деп айтқан екен: мен сені дейді әр дайым сол сипти деген аяқ киіммен көрем дейді де. Сипти дегеніміз бағана айтқанымыздай ешқандай түгі болмаған, түктері жоқ, жылтыр теріден болған аяқ киімді айтады. Ибн Омар әр дайым сондай аяқ киім киетін да. Соң бір күні Убайд деген кісі сұраған екен: неге былай айтқанда сізді жиі сол аяқ киіммен көрем деп. Сол уақытта Абдулла ибн Омар былай деп жауап берген екен: мен Алла елшісінің дәл осындай аяқ киім кигенін көрдім деген екен. Және де ол аяқ киімде ешқандай бір түк болмады, жылтыр болды деп жатыр теріден. Сондай ақ пайғамбарымыз сол аяқ киіммен дәрет алатын, және де мен де осындай аяқ киімнің үлгісін кигенді ұнатамын деп Абдулла ибн Омар жауап берген екен. Кейінгі хадис: عن عمر ابن حريث قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم من الله يجسن كوردم ديد يكي تغلغين اياق كيم من نماز اوخب جاتت ديد تغلغين اياق كيم من نماز اوخب جاتت ديد سوندا بودا نية алынады سوندا пайғамбарым жалпы біріншіден аяқ киімі тігілген екен ді бір-бірінде мысалы екі табаннан табан астынан тағы былай айтқанда табан жағынан тағы табан қосылып тігілген ді міне сондай аяқ киіммен пайғамбарымыз намаз оқыды деп жатыр. Бұдан қандай үкімдер алынады? Жалпы сонда аяқ киіммен намаз оқуға болады. Қашан? Аяқ киімнің асты таза болса. Әсіресе қыстың күні, мешіттің сыртында намаз оқып қалсаңыз, мешіттің іші толып тұр, жұмаға кеп қалсаңыз, ондай жағдайда аяқ киім таза болса, аяқ киіммен тұра беріңіз мешіттің сыртында. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам аяқ киіммен намаз оқыған. Таза болса болды. Енді кір болып қалды ма, нәрсіз басып кеттім ба десеңіз, қарға топыраққа барып жақсылап үйкелеп жүрсеңіз болып жеткілікті. عن ابي هريره ابو هريره ол кісі былай деп айтады, расында Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям былай деп айтқан екен: لا يمشين احدكم في نعل واحده, бір аяқ киіммен жүрмеңдер деп айтқан екен. Бір аяқ киім ғана киіп апшы. Киетін болсаң, екі аяқ киімді ки дейді, немесе мүлдем шешіп таста деп айтқан екен. Яғни бір аяқ киіммен жүру құп көрілмеген сонда. Джабирден пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кісінің сол қолымен тамақ жеуінен қайтарған дейді, және де бір аяқ киімді ғана киіп жүруден қайтарған дейді пайғамбарымыз. Сонда сол қолымен тамақ жеуге болмайды, және де бір аяқ киімді ғана киіп жүруге болмайды екен. Киетін болсақ екі аяқ киімді киеміз. عن ابي هريره ان النبي صلى الله عليه وسلم ابو هريرهдан ол кісі былай деп айтқан екен: пайғамбарымыз айтты деп жатыр, егер аяқ киімді киетін болсаңдар, бірінші оң аяқ киімнен бастаңдар дейді. Егер аяқ киімді шешетін болсаңдар, онда солынан бастаңдар дейді. Сонда мешітке кірсең, үйге кірсең не істейсің? Бірінші сол аяқты шешеміз да. Шығатын болса, бірінші оң аяқтан бастап киеміз. فَلْتَكُنْ الْيَمِينُ أَوَّلَهُمَا تُنْعَلْ وَآخِرُهُمَا تُنْزَعْ. Оң жағы дейді, оң аяқ киім ең бірінші киілетін болсын,
шешілген уақытта ең бірінші шешілетін болсын деп. И соңынан шешілетін болсын деп жатыр. Киілетін болса, ең бірінші киілсін деді, шешілетін болса, соңынан шешілсін деп айтқан екен. Сонда бірінші сол аяқты шешу сүннетті, кейін он аяқты. وعنه ابو هريره الله يرسل صلى الله عليه وسلم аяқ киімі болды және аяқ киімінде екі бау болды дейді. Сондай-ақ дәл осылайынан Абу Бәкір де Омар да солай киген дейді, екі баумен. Бірақ Осман радиаллаху анху аяқ киімге тек бір бау ғана қойған екен. Сонда төбесінде аяқ киім төбесінде екі бау болған деп жатыр. Аяқты киім аяқты ұстап тұратын, аяқты ілініп тұратын. Бірақ Осман радиаллаху анху тек бір бау ғана қойды дейді. Енді қараңыздар, осы хадисте мынандай үкімдер алынады. Сонда кез келген аяқ киімді кие берсе болады деп айтқанды. Енді пайғамбарымыздың белгілі бір үкім, белгілі бір аяқ киімді киюі дейді. Ол бір, яғни соны ғана кию керексің. Басқа бір аяқ киімді киетін болсаң, ол мәкрух деген сөз емес. Оны біз кімнен білдік? Осман радиаллаху анхудың іс-әрекетінен білдік. Сонда кез келген айтуыр аяқ ыңғайлы аяқ киім кие берсе болады деген сөзді. Тек қана осындай ғана аяқ киім кию керексің, қалған кию бидағат немесе мәкрух деген мәселе жоқ екен. Негізі осымен дәрісімізді аяқтасақ, ахиру дауана, әлхамдулиллахи раббиль аламин.